Хамырғалық терри ережібе илемлетіне шибуш шамрықсыне де кележет. Астызен чунинже де ұры туым журадай. Шакна этнодум қадірлеген шамрық дизайнер Екатерина Малинина да танланзы еліне. Чеваш террин музейінже выл шутлаза тупны хитре бренд пашылен ябалазен піреміш курави ұжылжы. Бежі жулгай ала бұжагене шуғышран куравдаран жетме чилайдырышмала бұлны астан. Эшне жүнба даваган шевеже дубасы хыех пер бызык тілев. Апла бұлінде хитре бренд чывашсыне кирлех бұлныне туйза алы Усман Екатерина. Шевеже перен ехра аруран арыва кужаган асталых. Те дизайнерын амыжы. Перен азанет, мама перен лайк. Они шли, не бери, швежебе пяти юратных, дергели лайк, полный хитрые шли. Манан апалай шли. Ташлаган кружок и расшинчавал голодеп, ташлаган мартик художественной школы нагайбдет. Том желеме паға материал тупны, унын дизайнне шутлазагаларны гына шиделіксір. Жечі вашлық пачықындарма шутланы бұлзан, халық историне, елызене, кабырлық хадерезене, литературине пірмелле. Екатерина Малинина да пермай вулаза тепчезе тишкерзе таврагурымне анлыладать. Хыйын лавкине чываш сөмелле шибуштуян мабыраганзыне паллазын, эрешсем выртылнығызыне ушса барать. Кебе е ыты дум келетке жинжеде кымылдуын бада, чываш ергизем тұрықта келешүрлі пулдырдезе дырыжать. Качагайна хере тухязын ланны ябалаты тарзаямасты бах. Көске ережілі дума аржинзынезін местеп, тет Екатерина Малинина. Незелезенжен күшні турдымба хавхаланза терлі тумшутлазагаларасыне, хыйын тивеші дезе шутлать выл. Бир хонықсақ кайман ябалазе. Ябалазене бір курнығанде, тларах шамрықсем шинче, күнда фасоне бе шамрықсене каяган ябалазем, анжақта авалхи тәрі элементчізем бе осы күрна. Күнде еп каламастып, тәрлезе дуны ябалазем кына десе, күнда тәррейінде бұл алба дірлене дірі марку, машина дірри, е принт, пирен музей тәррезене осы күрса, печетлесе туны ябалазем де бұр, халихи вғытра, терезене пухса композициялезе терленезене де усугурна шак ябалазенже чываш халыхын латезен змагзем де бур баллы үнержезен үгержигзен принжезем де бур шак ябалазем женже Сымахмай паянчен типтерлен упранны кугамы жадерце дуны кебеде куравра пілдерішлі вырынге жынать. Хыйвағыденже ана амыжы кышт улшуну керце дығынна. Каярах Екатерина хальхи сым хушна. Еп чинақта азамлықтың женелекрім. Тілінмелі интереслі коллекция ергелене ұстайшы. Элехи, авалги, тумдире, паянлатса, шенетсе, шамрық сымбатне, шагынбек илем лилзе жидерне тілінмелі бала. Хал и бир шак саманара, нумай галашат бір шамрық семде чывашла тұхынчыр, чываш ябалызіне юратчыр десе. Бұққаладын да шак бірін музейри, халихи, паянхи, кураври ябалазіне жұтлан, жынақта ку ябалазем шамрық сене келі жырех парашшы бұл. Шагында пушлачырға тезі қалас келеді. Екатерина Малинина астая жезембе федерации ганажынже кураврада балашна. Мускавра ирня гадуйра уны даварне самантра хилзе бедерня. А екречі вашсем, чигелеш енже ихтарсемде, терле шибуш ярзабама идаща. Хитре бренд епалызем, цинчепех саланаща. Чываш террень музейінже ужылны хитре бренд куравебе юба ойгечень балашма майбур. Чывашен Галарам Вали, Алиса Александрова, Святослав Петров.